Пайғамбарымыз да бұл жерде мысал келтіріп жатыр. Яғни ислам бес бағаннан тұратын бір құрылыс сияқты қылды. Үй. Соның негізгі бағаны ол кәлима шахада деді. Ал енді осындай бір мысалды Алла Тағала Құранда былай деп келтіреді. Астағзу билла. Афаман ассаса бунянаху аля тақва мин Аллах ва ридуанин хайрун дейді. Қандай нәрсе? Енді кімде кім өзінің үйін, құрылысын Аллаһтан қорқып, Алланың разылығын талап етіп істейтін болса дейді, ол жақсырақ дейді. Қандай нәрседен? Әммен әссәсе бунянаху аля шафа джуруфин харрин, жаңағы бір құлайын деп тұрған жардың жиегіне құрып дейді. Фәнхара бихи фи нари джаһаннам, сөйтіп ол құлап тозаққа түсіп кеткен сияқты біреудің құрған үйінен жақсырақ дейді. Валлаху ла яхдил қаумаз залимин. Енді бұл аяттың мағанасын Алла Тағала бізге былай мысал беріп жатыр. Сондықтан да пайғамбарымыз әр кезде өзінің асхаптарына, үмметтеріне кейбір істі түсіндіру мақсатында мысал келтіретін болған. Алла Тағала айтып жатыр, кімде кім берік, жері тегіс, жарға жақын емес бір ортаға үй құрған адам жақсы ма дейді? Әлде бір құлайын деп тұрған жарға үйді салып дейді, су шайған кезде құлап кетіп кен жерге үй салған адам жақсы ма дейді? Сөйтіп анау су шайғанда құлап кету дейді, ол жаңағы оның тозаққа түсіп кетуін меңзеп жатыр. Сондықтан адамның исламы ол Аллаһтан қорқу, Аллаһтың, яғни бұл жерде Алла үшін болған мен Алладан басқа үшін болған істі Алла Тағала бізге мысалмен келтіріп атыр. Алла үшін болған істі тегіс мықты бір жерге құрған құрылыс та теңеп жатыр. Ал енді Алла үшін болмаған басқа біреуден медет тілеуді Алла Тағала бір жарға, су шайғанда құлап кететін жарға үй тұрғызған адамның кейпіне келтіріп жатыр. Не дейді қазақта? Жар басына үй тікпе, дауыл соқса ұшып кетеді деген оны. Жар басына үй тікпе дейді. Сондықтан ол жердегі мысал беріп жатыр бізге.